барлық діндер тыныштыққа, бейбітшілікке және өзара ымыраластықты келісімге шақырады. Ешқашан зорлық, зомбылық болмасқа, адамдарға қылдай қиянат жасамайтын, оның жанына, мүлкіне, оның жалпы болмысына ешкімнің арын төкпейтін осыған насихаттайды. Тарихты қарап отыратын болсақ, Мұса пайғамбар тұртауында Алламен тілдескенде, Алладан алған ең бірінші, жаратушыдан алған ең бірінші оның үш бағытты, мақсатты Алланың әмірі ол кісіні өлтірме, зорлық, зомбылық жасап арын төкпе, және үшіншісі ұрлық жасама. Онан кейінгі пайғамбарлар жалғасы болған Иса пайғамбарға да осы үш мақсатты болса, соңғы Алланың елшісі Мұхаммед пайғамбарымыздың үмметке соңғы қалдырған сөзі: сендердің қаның, мал мүлкің, ар намысың бірін-біріңе тыйым салынды, қол соғуға болмайтын дүниелер деді. Демек, жалпы адамзаттың ең бастысында келе жатқан осы үш қағидаттың аясынан шығатын нәрсе адам мейірімділікте, өзара түсіністікте және тең дәрежеде бірін-бірін құрметтей алатын осындай бір ізгілікте өмір сүруге керек екенін ерекше айтуға болады.